Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 12-16 қазан аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Осы аптада мемлекет басшысы агенттік төрағасы Алик Шпекбаевты қабылдады. Қазақстан президентіне агенттіктің биылғы 9 ай ішінде атқарған жұмыстары туралы есеп берілді. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанның жемқорлыққа қарсы саясатын халықаралық стандарттарға сәйкес кешенді әрі дәйекті түрде жаңғыртуды жалғастырудың маңызды екенін атап өтіп, жемқорларды шартты түрде мерзімнен бұрын босатудан бас тарту туралы тапсырмаларды сапалы жүзеге асыру, мемлекеттік қызметшілер, депутаттар мен судьялар үшін шетелдік шоттарға тыйым салу қажеттігін айтты. Агенттік төрағасы Дүниежүзілік банктің Қазақстандағы тұрақты өкілі Жан-Франсуа Мартомен кездесті. Сондай-ақ кеңеске Америка Құрама Штаттары Вашингтон қаласындағы орталық кеңсесінің мамандары қатысты. Тараптар Қазақстанда жемқорлық қарсы саясатты дамыту және еліміздің дүниежүзілік банк анықтайтын мемлекеттік басқару индикаторлары бойынша қол жеткізген жетістіктерін талқылады. Кездесу қорытындысы бойынша тараптар жемқорлық тәуекелдерін анықтау және алдын алу жұмыстары бойынша цифрлық жүйелерді енгізу, агенттіктің өзекті жобаларын мақсатты қаржыландыру, сондай-ақ Орта Азия өңірінде жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың қазақстандық тәжірибесін тарату мәселелерін пысықтауға келісті. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Алматы қаласы мен Ақмола батыс Қазақстан облыстарының тұрғындарын онлайн режимде қабылдап, олардың шағымдары бойынша аумақтық департамент басшыларына тиісті тапсырмалар берді. Агенттік алаңында антикорлайф жобасының аясында Нұр-Сұлтан қаласы бойынша ақпараттық ағарту штабының жетекшісі Сәдібек Түгелдің, президент жанындағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі Марат Шибатовтың, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау, цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрліктері жанындағы адалдық алаңының жетекшілері Әмір Сүлейменов пен Рафаэль Гасановтың қатысуымен тікелей эфирде онлайн сұхбаттар өтті. Антикорнеу жобасының аясында қоғамдық бақылау туралы заңға қатысты серіктестік департаментінің директоры Расул Медетовтың, ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің комитет төрағасы Мадияр Қожахметовтың, республикалық арнайы мониторинг тобының жетекшісі Айгүл Салабиеваның, агенттіктің клуб орталығының 9 айдағы қорытындысы туралы стратегия және жедел басқару департаментінің басшысы Нұрлан Жақсымбетов пен агенттіктің жедел тергеу қызметі туралы Данияр Бегайдаровтың қатысуымен онлайн брифингтер өтті. Жалпы барлығы аумақтық департаменттерде 133 сыртқы сарапшы спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен 155 тікелей эфир өтті. Агенттік жанындағы адалдық алаңы жобалық кеңсесінің 9 айда атқарған жұмысына арналған онлайн кеңес өтті. Агенттік қызметкерлері, мүдделі органдар мен аумақтық адалдық алаңының жетекшілері қатысқан кеңесте жобалық кеңсенің негізгі бағыттары қоғамдық бақылауды арттыру және жемқорлық тәуекелдерін жою мәселелері талқыланды. Осы аптада аумақтық департамент басшылары мен жергілікті мемлекеттік орган өкілдерінің қатысуымен Маңғыстау облысының Жаңаөзен қаласында мемлекеттік мекемелердің ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз етіп азаматтарға жылдам әрі сапалы қызмет көрсетуге арналған сервистік үлгідегі әкімдік ашылды. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 279 тікелей эфир өткізіліп, 118 мыңға жуық адам қамтылды. 9 кездесу ұйымдастырылып, 40 түсіндіру видеоролигі жарияланды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет мемлекетке залал өтеу көрсеткішін арттырды. Соңғы 5 жылда және биылғы 9 айда белгіленген 158 миллиард 3 миллион теңгенің шамамен 110 миллиард теңгесі өтелді. Залалды өтеу бойынша көрсеткіштер осы жылдың 9 айында 2009 жылдың көрсеткіштерінен 2 есе асып, соңғы 2 жылдың көрсеткіштеріне қол жеткізгендігін атап өткен жөн. Өткен 2 аптада сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет сотқа дейінгі 90-нан аса тергеу тіркеді. 7 лауазымды тұлға ұсталып, 4 тұлғаға қатысты күзетпен ұстау бұлтартпай шарасы қолданылды. 244 миллион теңгеден астам залал өтелді. Ақмола облысында 800 мың теңге сомасында паралу күдігімен аудан әкімінің орынбасары мен сәулет және қала құрылысы бөлімінің басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Қарағанды облысында 1 миллион теңге паралу күдігімен облыстық басқарма басшысының орынбасары мен бас маманы әшкереленді. Агенттіктің Алматы қаласы бойынша департаменті 14 миллион теңге көлемінде паралу күдігі бойынша қалалық патологоанатомиялық бюросының директорын ұстады. Күдіктіге қатысты 2 ай мерзімге күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы санкцияланды. Алматы облысында Талдықорған қаласындағы әскери госпитальдің бұрынғы бастығы мен бас медбикесіне қатысты ауыр сыбайлас жемқорлық қылмыс жасау күдігі бойынша тергеу басталды. Олар госпиталь қызметкеріне COVID-19-ға қарсы күрестегі қызметіне түскен үстемақының 50% құрайтын 1 миллион теңге ақшалай қаражат алуды күдікке ілінді. Маңғыстау облысының әлеуметтік желілер мен бұқаралық ақпарат құралдарында резонансқа ие болған Мұнайлы ауданындағы сапасыз жол құрылысы бойынша аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және автомобиль жолдары бөлімінің басшылығына қатысты пара алу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Шығыс Қазақстан облысында облыстық жұмылдыру дайындығын және жұмылдыруды қамтамасыз ету қызметінің басшылығына қатысты бюджет қаражатын жымқыру фактісі бойынша тергеу басталды. Өткен 2 аптада сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет аяқтаған қылмыстық істер бойынша 32 адамға қатысты 24 айыптау үкімі шығарылды. Олардың 13-і түрлі деңгейдегі басшылар. Соның ішінде Атырау қалалық сотының үкімімен облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Жолхамбетов 10 жылға, Сарыағаш аудандық сотының үкімімен аудандық мамандандырылған әкімшілік сотының судьясы Сарсенбаев 3 жылға, Ақмола облысының мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының бұрынғы басшысы Бекенов 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Егер сіздерге сыбайлас жемқорлық фактілері туралы белгілі болса, агенттіктің 1424 байланыс орталығына хабарласуыңыз сұраймыз. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 12-16 қазан аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.